Терминологиялық тұрғыда қазақ тілін халықаралық деңгейге жақындату керек. Мамандардың алдағы жұмысы осы бағытта болғаны дұрыс. Бүгін елбасы жолдауын талқылаған мәдениет саласының өкілдері осындай пікір білдірді. Олар мемлекет басшысының егер біз қазақ тілі ғұмырлы болсын десек, оны жөнсіз терминологиямен қиындатпай, қазіргі заманға лайықтауымыз қажет деген сөзіне ерекше тоқталды. Айта өтейік, соңғы жылдары әлемде қалыптасқан 7000 термин ана тіліне аударылған. Оның біразы елбасының сынына ұшырады деген сала мамандары латын әліпбиіне көшу бұл мәселені реттеуге мүмкіндік беретінін жеткізді. Бұнда осы былтырдан бері үлкен әңгіме болған латын қарпіне, латын әліппесіне көшу мәселесі де айтылып отыр. Бұнда нақтылы тапсырма беріп отыр. Бірте-бірте 2025 жылға дейін латын әліппесіне көшудің нақты графигін, оның кестесін жасау керек деп отыр. Мұнда мәдениет, идеология мәселесіне ерекше көңіл бөліп отыр. Сондықтан бұл құжатты біз енді санаға сіңіруіміз керек, ақылға сіңіруіміз керек. Сондықтан Қазақстанның әрбір азаматы осы жолдауды жүзеге асырудың өзі де әрқайсысы кепілін айналу керек.